Елімізде өндірілетін сүт өнімдерінің тек 30% ғана жергілікті сиырдың сүтінен жасалады. Ал осы саладағы зауыттардың жүктемесі шамамен 60% ғана құрайды. Өнімділікті ұлғайтуға шикізаттың тапшылығымен қатар оның сапасының нашар болуы да себеп дейді кәсіпкерлер. Осы сүт өндірісінің өндірісін молайтуға тағы не кедергі? Тілшіміз тарқатып айтсын. Елімізде өндірілетін ірімшіктер сапасы жағынан еуропалық өнімдерден еш кем түспейді. Тіпті халықаралық нарықта да бәсекеге қабілетті. Мұны отандық өндірушілер бірнеше рет дәлелдеді. Алайда жергілікті сапалы өнім әлі өзімізге жетіспей жатыр. Өйткені өндірісті өркендетуге екі мәселе қол байлау болып тұр дейді мамандар. Ол шикізат тапшылығы мен сүт сапасының төмен болуы. Біз кеген одағының техникалық талаптарына қатысты құқықтық ортаны қалыптастырдық. Ондағы талаптар өте қатал. Сосын сатып әкелініп жатқан өнімге қатысты тәуелсіз сараптама жүргізіп, тауардың 60% талапқа сай келмейтініне көз жеткіздік. Бұл қазақстандық сиыр сүтінің сапасы нашар дегенді білдірмейді. Керісінше, біздегі ағарған құрамдағы ақуыздың үлесі әлем бойынша жоғары деңгейде. Бірақ сүттің сапасын адамдардың өздері бұзып отыр дейді осы сала мамандары. Өйткені бүгінде табиғи сүттің 80%-ын жеке шаруалар өндіреді. Сүт сауылған сәтте таза әрі сапалы болады, бірақ оны өзіміз бүлдіреміз. Яғни қандай ыдысқа саудың және қанша уақыт сақтадың. Сосын оны жинау мен тасу мәселесі тағы бар. Осының бәрі өнім сапасына тікелей әсер етеді. Сапамен қатар баға мәселесі тағы бар. Ағарған ара қатынасы 150-ден 400 шақырымға дейін алыс жатқан ауылдардан жиналады. Сондықтан тасымал құны қосылып, бағасы қымбаттайды. Оның үстіне маусымдық тұрақсыздық болады. Ал сүтке қосылатын ұнтақтың 90% шет елден әкелінеді. Қыстың күні біз сүтті өте қымбат аламыз. Кей шаруаларға 120-135 теңгеден төлейміз. Салығы бар, тасымалы бар, солай шығады. Еуропаның өзінде баға бұдан арзан. Ал тұтынушыларға келсек, Еуропа елдерінде 1 литр йогурт 2 евро тұрады. Ал бізде ондай баға қойсаң, ешкім алмайды. Қордаланған бұл мәселелерді қысқа уақыттың ішінде жолға қою оңай шаруа емес. Ол үшін кем дегенде 20 шақты сүт өндіретін шаруашылық құру керек. Оған қоса жаңа сауылған сүттен құрғақ ұнтақ жасайтын зауыттар салынуы тиіс. Қарқынды жұмыс жүргізгеннің өзінде бұл мәселе алдағы 5-10 жылдың ішінде ғана жүйеленуі мүмкін. Ал жайбасарлық танытсақ, өзімізде барды игере алмай, өзгеге жәутеңдеуден әрі аса алмаймыз дейді сала мамандары. Талғат Бегабдықожа, Илона Чаус, Василий Савкин, Асет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24.